Сәлем, озат оқушым! Бүгін бізде 21-ші сабақ, 10 санының құрамы. 10 санының құрамын анықтаймыз. Бірінші есеп: заттарды сана. Әр зат 10-нан болу үшін неше заттан қосу керек? Енді мында 10 бала тұр, иә? Олардың арғы жағында үш құрсау, оған жетіні қосқанда 10 болады екен. Футбол доптары жетеу, оған тағы үшеуін қоссақ, 10 болады. Теннистің ракеткалары бесеу, оған тағы бесеуін қоссақ, 10 болады екен, иә? Келесі жағында баскетбол добы төртеу, оған тағы алты допты қоссақ, 10 болады. Одан кейін сегіз баскетбол доптың бергі жағында тұрған, оған тағы екеуін қоссақ, 10 болады. Жердегі жасыл және сары төртбұрыш кубиктерден алтау, оған төртеу қоссақ, барлығы 10 болады екен, иә? Біз, мінегі, суреттегі әр заттарды санап, олар 10 болу үшін неше заттан қосу керек екенін есептеп, осылай тауып алады екенбіз, иә? Келесі мынадай тапсырма: бос орындарға тиісті сандарды ата. Бір, бірден кейін екі, үш, үштен кейін төрт болады, иә? Төрттен кейін бес саны, бестен кейін алты, алтыдан кейін жеті тұр, жетіден кейін сегіз, сегізден кейін тоғыз деген сан, тоғыздан кейін 10 деген сан болады, иә? 1-ден 10-ға дейін жазып шықтық. Енді 10 деп тұр, кему ретімен тоғыз, тоғыздан сегіз, жеті тұр, алты, бес, бестен кейін төрт тұр, төрттен кейін үш, үштен кейін екі, одан кейін бір деп, 10-нан 1-ге дейін кему ретімен жаздық. Екінші есеп: 10 саны қалай алынды дейді. Мұнда қызыл және көк дөңгелектер көрсетілген, иә? Бір көкке тоғызды қоссақ, тоғыз қызылды, 10 болады екен. Немесе тоғыз қызылға бір көк дөңгелекті қоссақ, 10 болады, иә? Екінші тұрған екі көкке сегіз қызылды қосамыз, 10 болды. Немесе сегіз қызылға екі көкті қосамыз, ол кезде де 10 болады. Үшінші тұрған үш көкке жеті қызылды қоссақ, 10 болады. Немесе жеті қызыл дөңгелекке үшеуін қоссақ, 10 болады екен. Астыңғы жағында төрт көкке алты қызылды қосқанда, 10 болады, иә? Немесе алты қызыл дөңгелекке төрт көкті қоссақ, 10 болады екен. Ең соңғысы: бес көк дөңгелек және бес қызыл дөңгелек, екеуін қоссақ, 10 болып тұр, иә? Осылай біз 10 санының құрамын осылай біліп алады екенбіз, иә? 1 мен 9, 2 мен 8, 3 пен 7, 4 пен 6, 5 пен 5-тің қосындысы ретінде. Үшінші есеп: сандардың құрамын есіңе түсір. Досыңа сандардың құрамы бойынша сұрақтар қой. 5 санның құрамы 1 мен 4-тің қосындысы, 2 мен 3-тің, 3 пен 2-нің, 4 пен 1-дің қосындысы екен. 6 санның құрамы 1 мен 5-тің қосындысы, 2 мен 4-тің, 3 пен 3-тің, 4 пен 2-нің немесе 5 пен 1 санның қосындысы 6 санның құрамын құрайды екен. 8 санның қосындысы құрамы 1 мен 7 санның, 2 мен 6, 3 пен 5 санның қосындысы немесе 4 пен 4-ті қоссақ, 8 болады. 5 пен 3 санының, 6 мен 2 немесе 7 мен 1 санның қосындысы 8 санын құрайды екен. Ал 10 санның құрамы 1 мен 9, 2 мен 8, 3 пен 7, 4 пен 6, 5 пен 5 санының қосындылары екен. Есте сақтап алайық. Келесі төртінші есеп, математика күнделікті өмірде. 10 қарындашты үш стақанға бөліп сал. Егер бір стақанда үш қарындаш болса, онда қалған екеуінде неше қарындаштан болуы мүмкін? Өз нұсқаңды ұсын дейді. Міне, суретте 10 қарындаш, соның бірін, алғашқы үшеуін біріншісіне салайық, иә? Үш қарындашты алып тастадық, тағы да жетеу қалды. Тағы бір үшеуін екіншісіне салайық, алты қарындаш кетті, төрт қарындаш қалды, иә? Ең соңғы үшіншісіне төрт қарындашты саламыз. Сонда 10 қарындашты үш стақанға үш үштен және біреусіне төрттен бөліп салып алдық. Мінекей, озат оқушым, біздің бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Каналға тіркелмеген болсаң, тіркеліп ала ғой. Келесі сабаққа дейін сау бол, озат оқушым!